Қазанның 15-ine дейін еліміздегі тұрғын үйлердің барлығы жылу беру маусымына дайын болуы тиіс. Бұл туралы бүгін премьер-министрдің бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев мәлімдеді. Республика бойынша оңтүстік Қазақстан мен батыс Қазақстан облыстарынан өзге аймақтарда әзірлік шаралары кесте бойынша жүріп жатыр. Ал екі облыстың басшыларына ескерту жасалды, деді Бақытжан Сағынтаев. Бүгінгі күнге дейін елде 10720 білім беру нысаны мен 6000-нан астам денсаулық сақтау ғимараты күрделі жөндеуден өткен. 15 қазан барлық тұрғын үй қоры жылыту маусымына дайын болуы тиіс. Қазір өткен селекторлық жиылыста солтүстік облыстың әкімдері баяндамаларын жасады. Мысалы, Ақмола облысының әкімі осы айдың аяғына дейін жылуды қосуды барлық объектілер тек қана әлеуметтік саланың объектілеріміз, яғни тұрғын үй объектілеріне де жылу беру жұмыстарын аяқталуға жақын деп айтып өтті.